Мына жиналғандардың барлығы дерлік малын жоғалтқан Түркістан облысының тұрғындары. Барымташылар қолға түсті дегенде ести сала осында жетіпті. Айтуларынша, әрбірінің кемінде 9-10 жыл қыса бөтеннің жетегінде кеткен. Аяқтан тозып іздегенімен нәтиже шықпапты. Көктемде 9 басында кетті. Ірі қара ма әлде? Жылқы, жылқы. Жылқылар, ә? Кешегі де 1,5 ай болды, іздеп жүрміз әлі. 1 ай болды ма? 11 бас кеткен. Шыдама шегіне жеткен жұрт барымташыларды өз бетінше іздей бастаған. Бір-бірінен сұрастыра жүріп ақыры күдіктілердің ізіне түстік дейді. Айтуларынша тапа-тал түсте бетперде киген үш адам үйір жылқыны айдап бара жатқан. Дереу соңдарына ілесіп күдіктілерді Ақтас ауылының маңында ұстапты. Осыдан 8 күн 27 бас жылқы жоғалтқам. Сол кезде телефоныма звонок түсті. Осындай жерде жылқы айдалып кетіп жатыр. Маска киілген бетіне деді. Сонымен мен машинамен газпетермен шықтым. Мына Төлебидің жері ғой мына жақ. Төлебидің жерінде екі атпен қайтармалап жүр екен. Артынан түстім, айқайладым, тоқтаңдар, шаққа қашамайсыңдар, беріліңдер дедім. Келді қасыма, ұстадым. Киімдерін шешіңдер, бірінші кимей тұрды, киімдерін шешіп тастады. Келді қасыма, кеп, келімді ұстадым. Сонымен осындай органдарға тапсырылды. Барымташыларды ұстау операциясына ондаған тұрғын атсалысқан. Олар өз көліктері мен күдіктілерді қоршауға алып қолға түсіріпті. Айтуларынша үшеуінде де қару болған. Ізіне түскен адамдарды байқап, мылтықтарын лақтырып тастады дейді халық. Үшеуінде де мылтық болған, маска киіп алған. Адамдар не шыққаннан кейін, машинамен шыққаннан кейін олар үш шақырай қашты. Тастап қашты. Қаруларын тастап кетті. Тастап лақтырып қашып кетті. Көпшілік күдіктілерді қуып жүріп ұстағандарын айтады. Дегенмен қылмыс үстінде қолға түссе де барымташылардың бірі кінәсін мойындамады. Мен қорадан шығып тұрмын ғой, мен нерден? Жылқыма шығып тұрмын. Сен машинадан немен қаштың? Машинадағы балдар танымаған екен, ары қарап қашты. Бүгін осы іске қатысты Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің ресми өкілі Алмас Садубаев ақпарат таратты. Хабарламада мал ұрлығымен айналысқан қылмыстық топтың ұсталғаны айтылған. Түркістан облыстық Ішкі істер департаменті криминалды полиция қызметкерлерінің арнайы операциясы кезінде ұйымдасқан қылмыстық топтың жолы кесілді. Қазіргі таңда топтың 5 мүшесі 20 бас жылқыны ұрлау кезінде қолға түсті. Қазіргі таңда ұсталғандарға қатысты жан-жақты тексеру жүргізілуде. Ұйымдасқан қылмыстық топтың Түркістан облысындағы 26 мал ұрлығына қатысы бар екені мәлім болған. Оларға қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 2 бабымен іс қозғалған. Нұрсұлтан Тұрысбек, Мұрат Адинаев, Абзал Тұрабеков, ТВК телеарнасының жаңалықтар қызметі.